Шулай болды ки. Бу вақиғалардан соң Аллаһы Ибраһимны сынап қарарға тіләді, һәм аңа Ибраһим деп үн салды. Мин тыңлыйм деп жауап берді Ибраһим. Аллаһ әйтте: "Бірден бір сүйікті оғылың Исхақны ал да Мүрия жеріне жол тұт. Мен сеңа көрсеткен тауға барып жеткеш, құрбанлық ұшағы үстінде оғылыңны құрбанға кетір" деді. Ибраһим ертен таң білен тұрды, ішегін ерледі, құрбанлық ұшағы үшін ұтын ярды да, оғылы Исхақны һәм өзінің екі құлын ертіп, Аллаһы көрсеткен жерге қарап жолға шықты. Сәфәрінің үшінші күнінде Ибраһим ерактан оқ белгіленген тауны көрді. Ибраһим өзі білен келген құлларға: "Сіз шушында ишек янында қалып тұрығыз. Біз ісе малайым білен тауға барып, сәжде қылып келебіз" деді. Шулай деп, құрбанлық ұшағы үшін әзірленген ұтынны оғылы Исхаққа көтертті де, қолына пышақ һәм ұтлы шырақ алып, екеуі бірге тауға таба кеттілер. Исхақ атасына сөз қатып: "Әтейім" деді. "Әйе оғылым" деді Ибраһим. "Исхақ, міне ұтында, ұтта бар. Құрбанлық бәрені қойдасың" деп сұрады. "Оғылым, құрбанлық бәренін Аллаһы өзі бұйырыр" деді Ибраһим. Олар шулай екеуі бірге жолларын дәвам еттірділер. Аллаһы көрсеткен тауға келіп жеткеш, Ибраһим құрбанлық ұшағы үшін орын әзірледі. Шул орынға отын ағаштарын тізіп үйді де, қол аяқлары байланған Исхақны отын үйім үстіне созып жатқырды. Һәм оғылын сояр үшін деп пышақлы қолын алға таба сузды. Әмме шул шақ Раббының фәріштесі көклерден үн салып: "Ибраһим, Ибраһим" деп үндәшті. "Әйе, тыңлыйм" деп жауап берді Ибраһим. Фәріште әйтті: "Созылған қолыңны кері ал. Оғылыңа бір ни дә эшләмә" деді. "Инде мин белдем. Син Аллаһыдан қорқасың, аны хөрмәт итәсең. Минем хаққа үзеңнең бердән бер оғылыңны да құрбан итәргә әзерсең икән." Ибраһим башын күтәреп тирә-ягына күз ташлады. Һәм артқы яқтағы әрәмәлектә мөгезе эләгеп шәбәләнгән бер сарық тәкәсен күрде. Ибраһим барып сарық тәкәсен алып килде дә оғылы урынына құрбанға китерде. Шуннан соң Ибраһим бу урынга "Аллаһы үзе буйырыр" дип исем кушты. Хәзер әйтелә торган "Аллаһы тауында буйрылыр" дигән гыйбарә шуннан килә. Раббының фәрештәсе күкләрдән янә үн салып Ибраһимга икенче мәртәбә индәште. Әйтте: "Раббы белдерде ки, үз затымнан ант итәм" диде. "Үзеңнең бердән бер оғылыңны кызганмыйча бу эшкә барганың өчен мин сиңа фатиха өстенә фатиха бирәчәкмен. Нәсел варисларыңны күктәге йолдызлар һәм диңгез ярындагы ком бөртекләре санынча ишәйтәчәкмен. Синең нәсел варисларың дошманнарыңның шәһәр калаларын үзләренә милек итәчәк. Минем ин авазымны ишетеп, мине тыңлаганың өчен җир йөзендәге халыкларның һәммәсе синең токымың аша фатиха алачак" диде.